Аман оралсам, өзімді бақыттымын деп есептейм. Камчаткадан Украинаға аттанған запастағы жауынгер осылай деді. Қазір Ресейдің барлық өңірінде Путин жарлығына сәйкес әскерде болғандар майданға аттанып жатыр. Оларға таңғы жетіде хабар беріп, 4 сағаттан соң жиналуды талап еткен. Қолдарына қару ұстатып, батысқа қарай аттанғандарды жақындары қимай шығарып салды. Олар Путин жарлығына сәйкес ұрыс алаңына баратын 300 мың азаматтың қатарын толтырады. В принципе, был готов, просто утром с просони получил. Мен дайын болғанмын. Шақыртуды таңға салдым. Сағат 11-де осында болыңдар деді. Бәріне осылай хабарлапты. Жұмысқа шыққандай боп, бәріне ескерттім де кеттім. Мобилизациядан қашқандар болса, қазір Грузия, Финляндия, Монголия және біздің елге қарай ағылуда. Әзірге Ресей олардың шекарасына тыйым салған жоқ. Дегенмен осы елдің депутаттарының бірі, жасы әскерге баруға жеткендердің елден шығуына рұқсат бермеу керек деп ұсыныс айтқан. Путиннің саясатына қарсы шыққандар Ресейдің ең ірі 10 шақты қаласында бой көрсетті. Алайда оларды құқық қорғау органдары таратып жіберді. Тәртіпке көнбегендері қамауға алынды.